Заманауи өнер мен технология фестивалі Астанада бірнеше күннен бері Астана Арт Фест шарасы өтіп жатыр. Ашық аспан астында шетелдік және отандық сәулетшілер мен инсталяторлар қиялынан шыққан туындылар алғаш рет көрермен назарына ұсынылды. О бастан шара Астана Экспо 2017 көрмесінің идеясын жеткізуді мақсат еткен болатын. Ұйымдастырушылардың бұл ойы қаншалықты жүзеге асқанын әртесім Мәншік Мақсұтқызынан біліп көрейік. Мәншік, арт фестиваль мен экспо көрмесінің арасында қандай байланыс байқадыңыз? Рахмет, Жамбыл, шынымен де ұйымдастырушылар көздеген мақсатына қол жеткізгенге ұқсай. Мына біз тұрған нұрлы жол жолақ желісі үш күннен бері футуристік суреттер, дизайн мен керемет технологиялардың алаңына айналды. Ауа энергиясы, су энергиясы, от энергиясы. Бұл жердегі тақырыптық аумақтар осындай үш тақырыпқа бөлінген. Биылғы фестивальдің географиялық ауқымы да кең. Бұл жерге Италия, Германия, Испания, Нидерланды, АҚШ, Ресей және отандық шеберлер өз қиялынан шыққан туындыларын астаналық көрерменге ұсынып үлгерді. Бұл жердегі барлық туындылар Экспо 2017 көрмесінің тақырыптық идеясын бейнелейді. Мәншік, бұл мамандардың жұмысымен танысып үлгердіңіз бе? Я Жамбыл аралап көрдік. Ерекше бізді таң қалдырғаны мына менің арқа тұсында тұрған жылқылардың мүсіндері. Бұл жылқылар ерекше, өйткені онда осы Қазақстанда тұрып жатқан этностардың ұлттық ойы өрнектері бейнеленген. Әлбетте еліміздің аты айтылғанда көп ұлтты халық ұғымы қатар жүреді. Осы тұста Жамбыл, сізге сауал. Астана дегенде ойыңызға бірінші оралатын нәрсе? Е, Мәншік, сұрағыңыз орынды екен. Жалпы Астана дегенде біріншіден жастар қаласы көз алдымызға елестейді. Сондықтан қазақтың жастары алғыр, білімді және заманауи болғандықтан жалпы бұл қаланың негізін осы жастар құрауы тиіс деп ойлаймын. Сізбен толық келсем, әлбетте Астана жастардың қаласы. Ал осы сауалды енді біздің жанымызда тұрған қонағымызға қойып көрсек. Дәл қазір менің жанымда осы шараның үйлестірушісі Айгерім Қаппар тұр. Ал Айгерім, сіз үшін Астана немен байланысты? Мәншік, мен үшін Астана қаласы жаңа энергиямен. Дұрыс айтасыз, Астана жаңа тыныстың қаласы. Енді сіз осы шараның басқасында жүрсіз. Өзіңіз ерекше атап өтетін жобалар бар ма? Бұл жердегі барлық жобалар ерекше. Осы фестивальға қатысушылар да көп. Жан жақтан келген дизайнерлер, суретшілер, архитекторлер. Осы фестивальдегі өз жұмыстарын ұсынды. Мысалы, қазақстандықтар Саид Атабеков, Смайл Байлиев, Сырлыбек Бекботаев, Галим Маданов, Сауле Сулейменова, Фатима Өмір, Марат Сагит, тағы да басқа суретшілер де бар. Басқа елден де келген суретшілер көп, дизайнерлер, архитекторлер. Биыл шара ойымыздан шықты ойлаймыз. Келесі жылда Астана Арт Фест екінші фестивалінде кездесейік. Өте жақсы, істеріңізге сәттілік тілейміз. Ауа райының бірнеше рет құбылғанына қарамастан шараларыңыз шынымен де ойдан шықты. Мұнымен қоса бұл жерден әлемдегі жалғыз киіз үй, рефанг стилінде жасалған жалғыз киіз үйді де көруге болады. Бұл бірегей сандық инсталляция екінші деңгейлі шикізаттан жасалған, авторлары Германия және Голландия шеберлері. Сонымен қатар Wi-Fi ағаштары да бұл алаңға ерекше көрік беріп тұр. Менің әзірге айтарым осы. Жамбыл, эфир тізгіні өзіңізде. Рахмет, Мәншік, толыққанды ақпар бердіңіз. Жалпы мерекелі көңілге есіл ағаныңыз үшін алғысымызды білдіреміз.